Сәлем достар, арнаға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Кинозай. Егер сіздер осындай киноларға қазақша шолудың көп болғанын қаласаңыздар, менімен бірге болыңыздар. Бүгін сіздермен Материнский инстинкт фильміне қысқаша шолу жасаймыз. Селин мен Элис бір-біріне жақын құрбы, және де олардың баласы Тео мен Максим бір-бірімен дос. Олар балаларын кезекпен-кезек мектептен апарып алып кететін еді. Бүгін Элис жақын құрбысының туған күніне арнап кеш жасайды да, інжуден жасалған керемет алқа сыйға тартады. Бірақ та бұл кештің жаман аяқталуы да мүмкін еді. Себебі олардың баласы орехтан жасалған печеньені жегісі келіп алып кеткен еді. Ал Теоның бұған аллергиясы бар еді. Бірақ та бала бұл жылы орехты жемейді. Жай ғана аналарына құпия жерлерінде болғанын айтады. Ал келесі күні Максим ауырып қалады. Сол себепті сабаққа бармайтынын айтады. Осыдан кейін Элис баланың мысықтың артынан терезенің алдына шығып алғанын көреді. Оны тоқтату үшін тесіктен өтпек болады. Әйел ол жерге симағасын үйінің есігінен шығып балаға шауып барады. Бірақ та оны құтқаруға барлығы кешеді. Ол сол жерде көз жұмады. Кешкісін Элис пен күйеуі Симон екеуі жұптың үйіне келеді. Бірақ та күйеуі Дамен өздерінің жалғыз қалғысы келетіндерін айтады. Ал таңертеңгісін әйел баласына енді Максимнің бұл өмірде жоқ екенін айтады. Ал бала болса, біз оны енді жерлейміз және оны мүлде көрмейміз дейді. Ал әкесі болса, оның реакциясын шок болып жүргендіктен болар деп ойлайды. Осыдан соң күйеуі жұмысына кетеді. Тео үйде қалады. Ал Элис болса, көршісінің оны терезеден бақылап тұрғанын көреді. Ол әйелге барады, бірақ та оған есік ашпайды. Осыдан кейін ол үйіне келгенде баласының жоқ екенін көріп, далаға шығып іздейді. Және де ол Селин мен баланы көреді. Анасы оған енді бұл өмірде менің балам жоқ деп айтып жатады. Теоны үйіне жібергеннен кейін әйел Селиннен неге менен қашып жүрсің деп сұрайды. Әйел болса, сен Максимнің қасында қалуың керек еді. Үйге жүгірмеген кезінде барлығы жақсы болушы еді дейді. Кешкісін Элисті күйеуі тынышталдырады. Себебі бұл жерде сенің кінәң жоқ, бәрібір де оны құтқара алмайтын едің дейді. Кейін баласы Тео келіп өзінің ойыншығы көршісінің үйінде қалғанын айтады. Осыдан соң келесі күні Максимнің жерлеуі болып жатады. Және де жерлеудің барлығы баланы қарауға барған кезде оның ішінде Теоның ойыншығы жатқанын көреді. Бала айқайлап, бұл менің ойыншығым дейді. Әкесі болса, оны далаға алып кетеді. Ал Элис болса, күйеуіне бұл баланың ойыншығы емес екенін біле тұра оның қасына салғанын не істеп айтады. Осыдан кейін бірнеше ай өткесін Селин Теоға келіп, оның сүйікті ойыншығын береді. Олардың сөйлескендерін Элис көріп тұрады, және де кейін баланы алып кетеді. Ал Селин үйіне қайтар уақытта балалардың ән салып бара жатырғанын естиді. Бұл әнді Селин балалармен қайтар уақытта айтатын еді. Осыдан кейін ол есін жоғалтады. Тұрса қасында Элис болады. Кейін әйел Элистен барлық жағдайлар үшін кешірім сұрайды, және де кешкісін оларды қонаққа шақырады. Бірақ та оларды күйеуі қосылғысы келмейтінін қатты бақырып айтады. Сосын әйел Максимнің ойыншықтарын Теоға ойнауға береді де, мысықты басқа отбасыға асырауға бердім деп айтады. Элис жоғарыға шыққанда мас болып келе жатқан Дамиенді көреді. Ол Элисті құшақтап, мен баламды қатты сағындым деп айтады. Осыдан кейін Симон Теоны үйіне алып кетеді. Ал Элис болса, әйелге баланың өлімі үшін өзіңді кінәлаудың ешқандай да қажеті жоқ деп айтады. Және де өзінің таныс психологына жолдама береді. Осыдан кейін Селин Элистің үйіне келіп, Теоны өзімен бірге алып кетуін өтінеді. Әйел оны жібереді. Кейін ол бақшаны тазалап жүргенде Теоның терезенің алдында тұрғанын көріп шошып кетеді де, қақпадағы тесікті одан сайын ашып жіберіп балаға қарай жүгіріп барады. Ал жүгіріп барған кезде оның артында Селиннің тұрғанын көреді. Әйел оған осы уақытқа дейін баланың қасында болдым дейді. Ал Тео болса, Максимнің ойыншықтарын маған бермекші деп айтады. Кешкісін Элис күйеуіне әйелдің әлі де мені кінәлап жүргеніне сенімдімін дейді. Ол мені тексеріп көрмекші болды. Максимге де жете аламын ба, соны білмекші болды деп айтады. Бірақ та күйеуі Элистің айтқандарына қатты көңіл аудармайды және де оған сене қоймайды. Осыдан кейін келесі күндері Теоның туған күніне Селин де келеді және де Элистің енесі Жанна да болады. Жанна оған енді бұл уақытта семьяға келмей-ақ қой дейді. Кейін Селин Элиске келіп әңгімелеспекші болады. Бірақ та әйел оған Теоның өліміне кінәлап оны жазғырады. Бірақ та әйел кетіп қалғаннан кейін оның артынан барып кешірім сұрайды. Осыдан кейін Жанна өзін біртүрлі сезінеді. Енді ол оны үйіне апармақшы болады. Бірақ та әйелдің жүрегі қысылып жолда сол жерде өле қалады. Осы кезде Элис Селиннің Жаннаға шай бергені есіне түседі. Симон келіп Теоны көршісінің үйіне қалдырып кеткенін айтады. Осыдан кейін олар әйелді қарауға барады. Симон оған бүкіл құжаттарды өзің жасай берші деп айтады. Ал бұны пайдаланған Элис әйелдің нақты неден өлгенін біледі және де оның жүрек талмасынан өлді деп айтады. Бірақ та ол жүрек талмасына арналған дәрі қабылдайтын еді деп оған сене қоймайды. Үйге келгесін Элис Селинді көреді. Баласының ұйықтап жатырғанын көріп, оны шығарып тастайды да машинеге барып енесінің
дәрінің дәрісін алып үйінің қасына әкеліп қояды. Осы күні Жаннаның жерлеуінен кейін ол дәрігерге барғанда оның денесінен ешқандай дәрі шықпағанын айтады. Ол үйіне барып жасырып қойған дәрілердің барлығын іздеуге кіріседі, бірақ та ол дәріні таппайды. Келесі күні олар қонаққа барған кезде Элиске барлық тамақ уланып тұрғандай көрінеді. Содан кейін Тео анасына келіп, менің қарным ашты дейді. Селин болса саған арналған сюрпризім бар дейді. Әйел оны ол жаққа жібергісі келмейді. Ал күйеуі Симон болса оған келісім береді. Бала кухняға барып орех қосылған печенье жеп қояды да демала алмай қалады. Содан кейін бала реанимацияға түседі. Әйел барлық жағдайларға Селинді кінәлайды, себебі оның аллергиясы бар екенін білетін еді дейді. Жаннаның өліміне де оның қатысы бар, себебі ол дәрілерді ауыстырып қойды дейді. Сол себепті ол жүрек талмасынан қайтыс болып кетті дейді. Бірақ та Симон оны тартып алып кетеді де дәрілердің машинеде тұрғанын көрсетеді. Бірақ та әйел оны Селин салып қойды деп қайтадан айтады. Кейін баласы есін жияды, печеньені не үшін жегенін түсіндіре алмайды. Кейін үйге келгеннен кейін күйеуі оған менің анамның денесін жасыруға дәрігерлерге рұқсат бердім дейді. Тео үйге келгенде Селиннен келген сыйлықты көріп қуанады, бірақ та әйел оны лақтырып жібереді. Бірақ бала тесік арқылы өтіп кетіп Селиннің үйіне жүгіріп барады. Екі әйел де оның артынан жүгіреді. Бала терезенің алдында тұр. Тео, сендер менің кесірімнен бір-бірлерімен ұрысып жүрсіңдер дейді. Осы уақытта ол құламақ болғанда Селин оны құтқарып қалады. Әйел үйіне келгенде күйеуімен келісіп, маған психиатрға бару керек деп айтады. Күйеуі болса 2 аптадан кейін басқа үйге көшеміз дейді. Келесі күні Элис Селиннен кешірім сұрап, соңғы жаңалықтармен бөліседі. Кейін Селин күйеуіне барып, олардың бұл жерден көшпекші екенін айтады. Ал Дамиен болса, баяғыда солай болуы керек еді деп айтады. Ол енді бұл үйге мүлде келмей-ақ қойсын дейді. Осыдан кейін әйел кешкісін күйеуін фараформен тұншықтырып тастайды. Кейін жағдайды өз-өзін өлтіргенде етіп қояды. Бұл уақытта жұп бір-бірімен жақындасып жатады. Және де оқиғаны естігеннен кейін Селинді өзінің үйіне қонуға шақырады. Келесі күні Селин мүлде комнатынан шықпайды, ал жұп болса бұны қалыпты жағдай деп түсінеді. Жұп бұл жерде отырған кезде Тео оған жасырынып Селинге келеді. Селин оны хлороформмен ұйықтатып тастайды. Ол саған жақсы ұйықтауға көмектеседі деп баланы алдайды. Осы уақытта төмендеп отырғанда әйелі күйеуінің құшағында отырып, күйеуінің қолынан стаканнан түсіп кеткенін көреді де оның өлгенін түсінеді. Ол қолына қорғану үшін мүсінді алып алады. Бұл уақытта Селин оның артынан келіп ұйықтататын дәріні қосады. Бірақ та Элис оған шабуыл жасап, баласына қарай бармақшы болады. Бірақ та дәрінің көмегімен баласының қасында ұйықтап кетеді. Жұпты бір жерге отырғызады да, уланған вискиді төгіп тастайды да, газды босатады. Яғни өз-өзін өлтіргенде етіп қояды. Осыдан кейін ол Теоға барып, баласын құшақтағандай құшақтап отырады. Бұл жағдайлардан кейін бірнеше уақыттан кейін әйел мен Тео сотқа келеді, және де сот оған Теоны асырап алуға мүмкіндік береді. Кейін олар жағалауда отырғаннан кейін, мен сенің анаңның орнын баса алмаймын, ал сен менің баламның орнын баса алмайсың. Бірақ та сол үшін жұмыс жасауымыз керек деп айтады, және де олар көңілді күйде жүреді. Осымен фильм аяқталады. Фильм ұнаса арнаға тіркеліп өтіңіздер. Сіздерден үлкен қолдау күтеміз.